қайырлы күн, құрметті әріптестер. Мен көрініп естіліп тұрмын ба? Маған бір айта кетсеңіздер, чатқа немесе жаза кетсеңіздер, барлығы естіліп тұрса, біз өзіміздің кезекті вебинарымызды бастасақ. Жақсы, рахмет. Сіздерде барлығы жақсы деген үміттемін. Бүгінгі таңда біз интернет қауіпсіздігі бойынша және кибер қауіпсіздігі бойынша өзіміздің кезекті вебинарымызды өткізетін боламыз. Алдағы өткен үш вебинар кибер қауіпсіздігі бойынша сіздермен үлкен және өте ауқымды тақырыпта өткізген болатынбыз. Ол бойынша сіздер біздің сайттан бүкіл ақпараттарды өздеріңізге жазып алсаңыздар болады. Және де ол ақпараттарды міндетті түрде ата-аналармен бөлісесіздер деген ойдамыз. Енді бүгінгі айтатын тақырыптарымыздың бірі бұл интернеттегі қауіпсіздік және балалар мен жасөспірімдерге арналған ұсыныстар. Осы кезекте тағы да естеріңізге салғым келіп тұр. Бізде чатқа сіздерге ссылка жіберілген болатын. Сіздер арнайы ссылка арқылы өтіп, тіркеуден өтсеңіздер болады. Бұл ссылка сіздерге сертификат берілуге арналған. Сол жайында ұмытпасаңыздар. Алдағы өткен тақырыптарды қоса кететін болсақ, киберқауіпсіздік пен интернеттегі қауіпсіздік, яғни 4 сағаттан тұратын арнайы бір сабақ болып есептеледі. Сол себептерге байланысты сіздерде бір ғана сертификат болады. Сол себепті міндетті түрде қатысқандарыңызға қарай тіркеліп, міндетті түрде сертификат алуларыңыз керек. Сол үшін ұмыт кетпесеңіздер, иә? Қайтадан егер мүмкін болса ескертетін боламын. Енді бүгінгі біздің тақырыпқа тоқтала кететін болсақ, интернеттегі қауіпсіздік бұл балалар мен жасөспірімдерге арналған ұсыныстар. Алдыңғы сабақтарда біз көбінесе кибер қауіпсіздік туралы айтқан болатынбыз. Әртүрлі біздің алаяқтар мен қандай да қауіпті жағдайлар болғанға қарамастан, көптеген кезектерде біздің жасөспірімдер мен балаларымыз көбінесе оған мән бере бермейді. Сол себепті балаларға және жасөспірімдерге қалай ол ақпаратты бөлісу үшін, оларға қалай түсінікті етіп жеткізу үшін бүгінгі сабағымыз осы тақырыпқа арналып отыр. Соңына қарай міндетті түрде сіздерге арнайы уақыт бөлінетін болады. Сіздер өздеріңіздің сұрақтарыңызды қойып, қосымша егер де тағы да бір ойларыңыз болатын болса, инсайттарыңыз болатын болса, міндетті түрде бөліссеңіздер болады. Енді ең алдымен интернеттегі қауіпсіздік бойынша айта кететін болсақ, бұл яғни ең алдымен біз өзіміз пайдаланушы ретінде көбінесе құпия сөздерді қолданып отырамыз, иә? Арнайы бір әлеуметтік желіге тіркелетін кезде бізге көбінесе қауіпсіз сөздермен қолданыңыздар деп айтады, иә? Оны қалайша біз дұрыс қауіпсіз сақтай аламыз? Балалар көбінесе бізде пайдаланып жатқан көп веб-сайттарда пайдаланушы аты мен құпия сөзді қажет етіп отырады. Сонымен қатар балалар бұл ақпаратты ешкімге, тіпті достарына да беруге болмайтынын білетініне көз жеткізу қажет. Ата-ана әрбір баламен бұл бойынша әңгіме жүргізіп, балаға ескерту керек екенін ұмытпасаңыздар. Мүмкін балаға ешқандай зиян келмеуі мүмкін, бірақ барынша әрбір балаға интернеттегі қауіптер жайында ақпаратпен бөлісу керек екенін әрдайым есте сақтасаңыздар. Жас шектеулеріне қарай балалардың өзінің қай жақта, қандай интернет жүйелерінде ақпараттарды жариялап жатқандарына қарай біз мұқият болуымыз керек екен. Ең алдымен балалар мен жасөспірімдер интернеттегі ешкімге өзінің толық аты жөнін, мекен жайын, тұрғылықты жерін,
телефон номерін және де басқа деректерді бермеу керек екенін ұмытпаймыз. Жалпы ереже бойынша интернеттегі алаяқтардың оларды табуға көмектесетін ақпаратты жариялауға болмайды. Себебі егер де біз өзіміздің жеке парақшамызда қай жақта тұратынымызды, толық аты жөнімізді жазатын болсақ, бұл алаяқтарға оңай ретінде баланың бүкіл және отбасының бүкіл кәдімгідей ақпаратын алуға оңай түрде беріліп отырады. Сол себепті бұл платформаларға бейтаныс адамдарға көбінесе бұл жеке ақпараттармен бөлісуге болмайтынын және оны тіркелгеннен кейін барынша дұрыс емес ақпараттармен бөлісу керек екенін қазіргі таңда біз көз жеткізіп отырмыз. Себебі егер де біз өзіміздің жеке тұлға ретінде өзіміздің дұрыс ақпараттарды берген жағдайда балаларға өте қауіпті түрде екенін ұмытпаған жөн. Әлеуметтік желілерде мұқият болу керек деп айтып жатамыз, иә? Балалар мен жасөспірімдердің әлеуметтік желілердегі әрекеттері ерекше күтім мен назар аударуды қажет ететінін ұмытпаған жөн. Себебі интернетте өте үлкен және суреттер, дөрекі пікірлер, қандай ақпарат болмасын, ол интернет жүйелерінде сақталып қалатынын ұмытпаған жөн. Себебі әрбір бала өзінің жазып кеткен ой пікірі, фото суреттері, қандай да болсын ақпарат, ол интернетте мәңгі сақталып қалады. Оны егер өзіңіз өшірген жағдайда да бала қалдырған ақпаратты міндетті түрде алаяқтар тексергеннен кейін, баланың түгел ақпаратын алғаннан кейін оның оңай түрде ары қарай деректерді іздеуіне біз көмек болады екенбіз. Сол себепті ең алдымен балаға түсіндіріп, осындай ақпараттарды берме, қандай да сен мысалы жаман нәрселерді көрсең, оны өткізіп жібер, болмаса бірден бұғатта, ондай ақпарат саған келмесін деген сияқты әңгіме жүргізгеннен кейін балаға біз көбінесе сондай түсіндіру бойынша әңгімелесуіміз қажет екен. Және жас шектеулеріне қарай әрбір кірген сайты болсын, әлеуметтік желі болсын, оны міндетті түрде тексеріп отыру қажет. Себебі көп жағдайда әлеуметтік желіге тіркелген бала өзінің нақты жасын көбінесе көрсетпейді екен. Мысалы, Facebook, Snapchat сияқты әлеуметтік желілер тек 13 жастан бастап кіруге рұқсат берсе, көбінесе балалар басқа жасты көрсетіп, кез келген жағдайда тіркеле алады екен. Яғни әртүрлі әлеуметтік желіде балаға кәдімгідей өзіне доступ бар деп айтады ғой. Ол бала кіргеннен кейін ол әртүрлі ақпаратқа қол жетімді түрде жеткізе алады екен. Сонымен қатар интернетті пайдалану ережелерінің тізімін баламен отырып жазсаңыздар болады. Яғни әрбір бала, барлық жастағы балалардың интернеттегі пайдалану, басқару және ең жақсы тәсілдерін бірге ойластырған жөн. Себебі баланың қажеттілігіне сәйкес интернетті пайдалану ережелерін өзіңіз бірге тізімін құрастыра аласыздар. Мысалы, балаға өзінің сабағына сәйкес информацияны іздеу керек болады, иә? Соған қарай баламен отырып мынандай сайттарға сен кіріп осы ақпаратты ала аласың деген сияқты бірге отырып тізімдерді құрастыра алады екенбіз. Себебі егер бала өз бетінше интернетте әртүрлі сайттарға кіретін болса, әртүрлі дұрыс емес сайттарға кіріп кету қаупі бар екенін ұмытпаймыз. Сонымен қатар балалар мен жасөспірімдерге арналған арнайы сайттар бар екенін көрсете алады екенбіз. Сонымен қатар ережелерді белгілей отырып
яғни балаға керек ақпаратты ата-ана мен бала бірге іздестіре алады екен. Сонымен қатар баланың өзінің керек сайттарын, өзінің ұнататын сайттарын дұрыстап тексеріп қарап алған жөн. Себебі бала қандай сайттарда отырғанын, қандай да ақпаратты алып жатқанын сіздер біле білмейсіздер. Сол себепті сайттардың барлықтарын ата-ана да, мұғалімдер де барлығы тексеріп отырған жөн екенін ұмытпаймыз. Және ата-ана бақылауын орнату, яғни родительский контроль деп айтады ғой. Бала қандай да жағдайда әрбір кірген сайтын толыққанды ата-анаға сигнал ретінде беріліп отыратындай түгел сол бақылауды орнатқан жөн екен. Жас бойынша ұсыныстар берілетін болса, бұл яғни жалпы ұсыныстар болып есептеледі. Жас ерекшелігіне сай әрбір балаға өзінің интернеттегі қолданылатын нақты бір шешімі бар екен. Сонымен қатар, егер бала өзінің жас ерекшелігіне сай интернетпен қолданатын болса, онда көптеген қауіпті сайттардан балаларды кәдімгідей біз арашалап қалады екенбіз. 2 және 4 жас аралығында балаға интернетте өз бетінше көп уақыт өткізуге жол бермеу қажет. Бізде енді көбінесе баланы егер мысалы интернетте отырған кезде әртүрлі мультфильмдер беріп қоямыз, иә, бейнероликтер беріп қоямыз. Бала өзімен өзі отырып, оны бала шұқылап отырып басқа сайтқа кіріп кетуі мүмкін. Ол сайтта не болып жатқанын, қандай көрсетілім болып жатқанын біз біле бермейміз. Абайсызда тіркеліп кеткен жағдайда, өздеріңіздің ақпараттарыңыз сақталып қалған жағдайда, ол алаяқтарға ашық түрде өзіміз қолмен көмектесіп түгел ақпаратты өзіміз жайлы береді екенбіз. Сол себепті балаға көрсетіп жатқан әрбір мультфильм болсын, бейнеролик болсын, баланың не көріп жатқанын бақылау өте маңызды. Қазіргі таңда көптеген мультфильмдер де баланың психикасына әсер ететін көптеген жағымсыз мультфильмдер де бар. Сол себепті баланың нені көру керек болатынын, нені көрмеу керек екенін ата-ана ажырата білу керек. Себебі қазіргі таңда баланың идеологиясын дұрыс сақталу мақсатында көптеген жақсы мультфильмдерді көрсету өте маңызды. Негативті түрде көбінесе мультфильмдерді көретін бала ары қарай өзінің психикасына әсер ететіні, оның түгел өсу, даму процесіне қалай да әсер ететінін ұмытпаған жөн екен. Сонымен қатар, нақты да ойдан шығарылған қорқынышты суреттерді көрсетуге жол бермеңіздер. Енді бізде болып жатады, иә, жасөспірімдер болсын, өздеріңіз балаларыңыз болсын, балаларға көрсететін бір жағымсыз суреттері болады. Бірақ алайда баланың есінде сол суреттер қалып қалуы мүмкін. Ол 2-4 жастағы бала түгел информацияны губка ретінде сақтағаннан кейін балада негативті түрде ойлар көбінесе қалып қалады. Бала түнде дұрыс ұйықтамауы мүмкін. Оны қайта қайта есіне салып тұруы мүмкін. Сол себепті ондай суреттерді көрсетуге жол бермеңіздер. Балалардың сілтемеге өтуіне жол бермеңіздер. YouTube каналдарын қараған кезде астында әртүрлі сілтемелер тұрады. Яғни ол сілтемелерге өткен бала әртүрлі, неше түрлі сайттарға өткеннен кейін бағанағы айтқан сияқты өздеріңіздің ақпараттарыңызды толық түрде сақтап жіберуі мүмкін. Ол сақталған ақпарат сіздерге неше түрлі боттарға кетеді. Ол сіздердің сақталған ақпараттарыңызды міндетті түрде алаяқтар да қолдануы мүмкін екенін ұмытпайық. Себебі алаяқтарға оңай түрде берілетін осы ссылкалар арқылы, сілтемелер арқылы сіздердің ақпараттарыңыз өте қажетті болып отырады. Бірақ өзіміз сол қолмен жасайды екенбіз. Сонымен қатар, компьютерде өткізетін уақытты шектеу қажет. 2 және 4 жас аралығындағы бала күніне 30 минут қана
өзінің жақсы көретін мультфильмін немесе өзінің дамуына ары қарай өзінің ойын жеткізуге көмектесетін мультфильмдерді, ойындарды көре алады. Бірақ ары қарай одан көп бала отыратын болса, оның дамуына кері әсерін береді. Себебі қазіргі таңда баланың тілі кеш шығып жатқан балалардың да көріп жатырмыз, иә. Оның ойы дұрыс қалыптасуына қарай кері әсерін беретінін ұмытпайық. Сонымен қатар 5 және 7 жас аралығындағы ұсыныстарға тоқтала кететін болсақ, бұл интернеттен немесе телефонмен өз бетінше уақыт өткізбеуге жол бермеңіздер. Тағы да ескертетін жайт, яғни 5 және 7 жастағы бала барлық ақпараттарға өте қызығып қарайтын болады. Соған қарай әрбір баланың нені қарап отырғаны, немен қызығып отырғаны, қандай сайттарға кіріп отырғаны міндетті түрде ата-ана бір бақылап көру қажет. Нақты да ойдан шығарылған қорқынышты сурет болсын, бейнероликтер болсын, балаға көрсетуге болмайды. Бұл жаста баланың психикасы өте тез қабылдайтын болады. Бұл жаста да бала өте тез қорқып қалуы мүмкін. Бұл жаста да бала негативті түрде ол суреттерді қабылдауы мүмкін. Балалардың сілтемелерге өтуіне жол бермеуіміз керек. Ата-ана бақылауын ыңғайлы етіп өздеріңізге жүйелерін пайдалансаңыз болады. Сілтемелерді әрбір жасқа қарай реттеп алуға болады. Яғни бала өзінің қолданатын телефонын арқылы мобильдік жүйеде кәдімгідей кіріп, реттеп, барлығын өздеріңізге қарай ыңғайластырып алсаңыздар болады екен. Сонымен қатар балаларды бірге жасайтын сүйікті сайттар тізімін құрайсыздар. Жедел хабар алмасу құралдарын, электрондық почта, чаттарды, мобильді интернетті, мәтінді, графикалық және бейне хабарламаларын бөлісуді балалармен бірге арнайы хабарламаларды өзіңіз бұғаттасаңыздар болады. Яғни балаларға артық ақпараттың керегі жоқ. Нақты балаға не керек, өзінің жасына, дамуына сәйкес ғана ақпарат керек болған жағдайда сол ақпараттарды ата-аналардың өзінің бақылауына орнатып алған жағдайда бала тек сол нәрсені ғана көре алады екен. Сонымен қатар 8 және 10 жас аралығына тоқтап кететін болсақ, балалар интернетте не қызықтыратынын талқылаңыздар. Яғни баламен көбінесе сөйлесу қажет. Біз енді көбінесе айтып жатамыз, иә, әрқашан балаларыңызбен сөйлесіңіздер, не істеп жатыр, ол күнделікті өмірде. Ал интернетте бала немен қызығып, не қарап жатқанын бақылау және онымен сөйлесе беретін ата-ана өте аз. Сол себепті әрбір ата-анаға біз ұстаз ретінде көбінесе ескерте аламыз. Әрбір баламен не қызығады, не қарайды, қандай мультфильмдер қарайды, қандай бейнероликтер қарайды, не ұнататыны жайында көбінесе сөйлескен жөн. Себебі сол арқылы әрбір ата-ана, әрбір мұғалім баланың қандай сайттарда отырғанын, қандай ақпаратты керек екенін, не себепті көбінесе интернетте отыратынын біле алады екенбіз. Сонымен қатар балаларға интернетте жасырынып жатқан қауіптер туралы айта кету қажет. Себебі бізде алдыңғы вебинарларда бізде Елизавета, иә, детский тренер, сол кісі көбінесе айтып отырған, иә, кәдімгі баланың өзінің парақшасы ретінде тіркелген үлкен азаматтар бар. Ол үлкен азаматтар баладан ақша алуы мүмкін, баладан басқа ақпаратты да алуы мүмкін. Сол себепті бірден не себепті, қандай қауіптер бар екенін, қандай адамдар болатынын, не қандай жақсы ақпарат бар екен, қандай жаман ақпарат бар екенін барынша түсіндіру өте маңызды. Бала білген сайын оның өзінің безопасность деп айтады ғой, қауіпсіз ортасын құрастыра алады екенбіз. Балаларға ешқашан жеке ақпараттарын жарияламауға үйретіңіздер. Бағанағыдай айтып кеткендей,
ең алдымен бала әртүрлі әлеуметтік желілерге бірінші тіркелген кезде, қазір 7 жастан бастап Инстаграмда отыратындар бар, иә, Фейсбукта отыратын балалар бар, әртүрлі әлеуметтік желілерде отырған кезде өзінің ақпаратын түгел ашық түрде беріледі, ашық түрде сөйлеседі. Ол өте қауіпті. Себебі 8-10 жастағы бала әлеуметтік желіде отырғаннан кейін оның ненің жақсы, ненің жаман екенін ажырата алмайды, өкінішке орай. Одан кейін қорқынышты көріністерден аулақ болуына себепкер болыңыздар. Себебі бала нені қарап отырғанын міндетті түрде біз қарап көруіміз қажет. Балаларға интернеттегі достармен қалай сөйлесу керектігін түсіндіру қажет. Себебі қазіргі таңда кибербуллинг, иә, біз алдында айта кеттік. Балалар бір-бірін ренжіту арқылы, қорқыту арқылы, неше түрлі комментарий тастау арқылы, яғни қазіргі заманның тілімен айтқанда хейт жүргізеді, иә. Ол да кибербуллингтің түрі. Бала бірінші орында нені айтуға болады, нені айтуға болмайды. Яғни кибербуллинг, егер басқа баланы қорқыту, қорлау, өсек тарату сияқты басқа да балағат сөздер айтқан жағдайда, оның да жауапкершілікке тартылатыны жөнінде әңгіме жүргізген дұрыс болып есептеледі. Сонымен қатар балалармен интернетте уақыт бірге өткізуге мүмкіндігінше уақыт бөліңіздер. Себебі бала интернетте нені іздеп көреді, нені сіздерге көрсетеді, қандай ақпаратты қарайды, соны сіздер өздеріңіз біле алады екенсіздер. Себебі бала өз бетінше интернетте отыратын болса, біз көбінесе қандай ақпаратты қарап жатқанын біле бермейміз. Ал егер көбінесе сіздер бірге отырып қандай ақпаратты қарайтынын білсеңіздер, міндетті түрде бала онымен бөлісетін болады, ашық түрде оны айта алатын болады. Одан кейін 13 және 14, 11 және 13 жас аралығындағы балаларға көбінесе интернетке қосылған құрылғыларды балалардың бөлмелеріне қою абзал. Сонымен қатар баланың жасына сәйкес ата-ана бақылауын орнатыңыз. Әртүрлі сілтемелерге бақылау құралдарын қолданыңыз. Интернетке қол жетімді барлық құралдарды басқара алыңыз. Ұялы телефондар болсын, олар ойын құрылғылары болсын, iPad болсын, басқасы болсын. Міндетті түрде әрбір интернетке қол жетімді құрылғыларды кәдімгідей өзіңіз басқара алатындай болуыңыз керек. Бала бос уақытында келіп ойын ойнап отырғаны ол дұрыс емес. Балалардан желідегі әрекеттері және олармен сөйлесетін адамдар туралы сөйлескен жөн. Балалардан сұрау керек. Интернетте кіммен сөйлесіп жатыр? Кіммен қандай ақпаратпен бөлісіп жатыр? Не туралы сөйлесіп жатқаны? Себебі жай қарапайым өмірде, шынайы өмірде бала өзінің достары жайлы, өзінің сыныптастары жайлы көптеген ақпараттарды бөлісе алады. Бірақ интернетте болып жатқан ақпаратты балалар бөлісе бермейді. Сол себепті әрбір болған жағдайға байланысты балалармен осы желіде не туралы сөйлесіп жатқаны өте маңызды. Балалардан одан кейін сіздің рұқсатыңызсыз жеке ақпаратты жариялауға тыйым салыңыз. Себебі бағана айтып кеткендей, әртүрлі адамдар болады, әртүрлі адамдар жазуы мүмкін. Сен қайда тұрасың? Немен айналысасың, ата-анаң немен айналысады, қанша жастасың, қай сыныпта оқисың, қай мектепте оқисың деген сияқты, сондай сияқты сұрақтар келуі мүмкін. Ол сұрақтарға бала жауап бермеуі керек. Яғни әрбір балаға түсіндіруіміз қажет. Саған егер де түсініксіз бір адам жазған жағдайда, оны міндетті түрде маған айтқаның жөн. Себебі әрбір сен туралы ақпарат ары қарай желіге тарайтын болса, оның да қауіпті жерлері бар екенін ескертіңіз. Одан кейін балаларға интернетте танысқан адамдармен бетпе-бет кездесулер ұйымдастыруға болмайтынын түсіндіріңіздер. Егер
басқа мектептің баласы жазды, басқа мектептің қызы жазып жатыр, сонымен кездесуге болады ма деген сияқты балада сұрақ пайда болған жағдайда міндетті түрде балаға оны түсіндіру қажет. Кездесуге болмайды. Не себепті кездесесіңдер? Жай дос ретінде ме, сен оны көрдің ба деген сияқты сұрақтарды қоя отырып, оның нақты бала ма, бала емес пе, кім екенін білген жағдайда дұрыс шешім қабылдауларыңыз қажет. Әрине, ол шешім тек қана өз ата-аналарына байланысты. Балалардың электрондық почталар мен және чаттарына кіруіне талап етіңіз. Яғни, егер де балада бір қызық болмаса бір түрлі әрекеттерін байқаған кезде міндетті түрде бала кіммен сөйлесіп жатқанын сұраңыздар. Себебі әрбір чаттың артында қандай адам отырғанын сіздер білулеріңіз міндетті. Себебі бала кіммен сөйлесіп отырғанын тек қана баланы солай ғана қорғай алады екенбіз. Лездік хабарламалар арқылы сөйлесуді сіз мақұлдайтын достар тізімін шектеңіз. Негативті түрде баланың психикасына, оның дамуына, ой өрісіне егер де әртүрлі балалар болып жатады ғой, баланың өзінің былайша айтқанда состояние дейді ғой, өзінің қалай сезініп тұрғанына байланысты баланың түгел кіммен араласып жатқаны, кіммен сөйлесіп жатқанына байланысты. Бұл жастағы балалар ақырын жасөспірімдік жасқа өткендіктен балалардың көңіл күйі ауысып отырады. Сол себепті кіммен қалай сөйлескеніне байланысты баланың көңіліне көп нәрсе әсер етіп отырады. Сонымен қатар көп чаттарға кіруді бұғаттаған жөн. Себебі WhatsApp, яғни сіз тек қана өзіңіз сөйлесетін болсаңыздар, сыныбында мұғалімдерге ақпаратпен бөлісуге ғана керек болатын болса, басқа Telegram сынды, Facebook сынды басқа да чаттарға кіруге тыйым салыңыздар. Тек қана балаға керек чаттарда кіруге ғана рұқсат етіңіздер. Одан кейін балаларды интернеттегі бейтаныс адамдармен сөйлеспеуге үйретіңіздер. Қандай адам болмасын жазып отырған кезде балаға міндетті түрде түсіндіру керек. Жақсы адамдар болады, жаман адамдар болады. Оның барлығымен сен сөйлесіп, барлығымен сен түгел жауап беру міндетті емессің. Бұл жерде енді көптеген ата-аналардан, көптеген әріптестерімізден сұрақ туындауы мүмкін. Баланы егер біз бетін қаға беретін болсақ, анаумен сөйлеспе, мынаумен сөйлеспе, бәріне болмайды деп айтатын болсақ, бала қорқып өспей ме деп. Жоқ, бала қорқып өспейді. Егер де ата-ана ақпаратты толық дұрыс жүргізетін болса, одан кейін мектеп мұғалімдері балаға түгел ақпаратты барынша жақсы жеткізетін болса, бала өзін өзі сақтауды және өзін өзі қорғауды үйренеді ең алдымен. Ненің жақсы, ненің жаман екенін ажырата алатын болады. Келесі, балаларға интернеттегі этикалық емес мінез құлық, соның ішінде қорқыту, қорлау, өсек тарату, балағаттау, басқа да сөздер және басқа да қиындықтар туралы түсіндірген абзал. Себебі көптеген әлеуметтік желілерде, мысалы TikTok-тың өзінде, иә, балаларға бір ақпаратты берген кезде, бір бейнероликті көрген кезде міндетті түрде астына комментарийлер тастайды. Яғни балалар өздерінің пікірлерімен бөліседі. Ненің жақсы, ненің жаман, мынау былай, мынау басқа деген сияқты өздерінің ойларымен бөлісіп отырады. Соған қарай балаларға біз түсіндіруіміз керек. Әрбір жазған өзіміздің ойымыз, әрбір жазған өзіміздің пікіріміз ол жауапкершілік. Егер бала ол жауапкершілікті ала алмайтын болса, міндетті түрде балаға сен егер жауапкершілікті ала алмайтын болсаң, ондай сөздерді жазудың қажеті жоқ деген, яғни алдын ала профилактикалық әңгіме дүкен құру керек. Себебі балалардың көбісі біле білмейді. Әртүрлі өсек тарату, қорқыту, балағаттау сөздерін жазғаннан кейін ол кәдімгі әкімшілік жазаға тартылуы да мүмкін екенін ескерген жөн. Кейін әлеуметтік желілерде тіркелу үшін ең төменгі жасты сақтаңыздар. Себебі
мысалы бағана айтып кеткендей Facebook, MySpace деген, одан кейін Snapchat чаттарында, әлеуметтік желілерінде 13 жасқана 13 жастан бастап тіркелуге болады. Сол себепті ата-аналардың өзінің арнайы бақылауына алатын болса, ең төменгі жасты сақтап отырған абзал екен. Ол баланың қауіпсіздігі үшін. Кейін 14 және 18 жас аралығы, бұл жас енді бізде көбінесе ең қиын жастардың бірі, созылмалы жасөспірімдердің кәдімгідей өзінің өсіп дамуына байланысты болғандықтан, сол себепті балалардың кәдімгідей түгел ақпараттарын тексеріп, бала қандай топтарда отырғанын түгел бақылап отырған жөн екен. Бұның ішінде үйдің ішіндегі интернетті пайдалану ережелер тізімін жасаған жөн. Себебі балаларға түсіндіру керек, сен қай сайтқа кіре аласың, қай сайтқа кіре алмайсың, қандай ақпаратты іздей аласың, қандай ақпаратты іздей алмайсың деген сияқты. Баланың жасына сәйкес ата-ана бақылауын тағы да орнатқан жөн. Одан кейін балаңыз пайдаланатын хабар алмасу қолданбаларын тексеріп отырған жөн. Одан кейін ұялы телефондар, ойын құрылғыларын, iPad, басқа да сияқты компьютерлар, интернетке қосылған барлық техниканы түгел басқарып отырған жөн. Интернетке қолжетімді құрылғыларды балалар бөлмесінен тыс жерде сақтаған жөн. Жасөспірімдермен интернетте танысқан достарын талқылаңыздар. Бала немен қызығып жатыр, не қандай әрекеттер болып жатыр, қандай әлеуметтік желіде қызықты тренд деп айтады ғой, сол трендтерге сай баланың ойын біліп отырыңыз. Қазіргі заманда, қазіргі кезде түгел бала немен қызығады, атанады да бірдей сонымен бірге дамыған жөн. Кейін жасөспірімдермен бейтаныс адамдармен жедел хабар алмасу арқылы арпаласу, одан кейін сол туралы әңгіме құрастыру керек, сөйлесіп отырған жөн. Одан кейін достар тізімін бірге жасаған жөн. Ол достардың тізімін жасағаннан кейін ол достар қай жақта тұрады, телефон номерлары, жеке хабарламалар жазу үшін сіздерге де кәдімгідей оңай жолы болу керек. Себебі егер бала түгел ата-анасына сенетін болса, ол міндетті түрде, ашық түрде барлығымен бөлісіп отыратын болады. Жасөспірімдердің желіде таныспас бұрын сізден мақұлдау сұрау қажет. Себебі бала кіммен танысып жатыр? Міндетті түрде ата-анамен дұрыс қарым-қатынаста болған жағдайда ең алдымен бала ата-анасымен бөлісетін болады. Мен осындай қызбен, немесе мен осындай ұлмен, немесе мен осындай доспен танысып отырмын. Осындай жерде тұрады екен, осындай жерде оқиды екен деген сияқты әрбір ақпарат сіз үшін маңызды болу маңызды. Жасөспірімдерге жеке өзінің ақпараттарын жарияламауға үйретіңіздер. Егер бала бұрыннан бері соны білетін болса, өзінің жеке ақпаратын, көбінесе суреттерін көрсете бермейді. Сол себепті әрбір балаға түсіндірген жөн. Жасөспірімдегі интернеттегі этикалық емес және мінез құлық, соның ішінде қорқыту, балағаттау, бағанағы да айтып кеткендей, әрбір жасөспірімге соны ескерткен жөн. Интернеттегі электрондық почта, мекенжай жарияламау үшін әрбір қажетсіз почтаға жауап беру маңызды емес екенін түсіндірсеңіздер. Себебі бізге келген хаттардың барлығына балалар жауап бергісі келіп отырады, барлығымен сөйлескісі келіп отырады. Біз шынайы өмірде ұялып жатсақ, балалар көбінесе сол әлеуметтік желіге келген хаттарға жауап беріп, сол әлеуметтік желіде көбінесе әңгіме дүкен құрғысы келеді. Алайда өмірдегі таныстық пен өмірдегі қарым-қатынас маңыздырақ екенін біз ескертуіміз қажет. Сонымен қатар жасөспірімдер интернетте жасайтын барлық қаржылық операцияларды, соның ішінде тауарларға тапсырыс беру, сатып алу немесе сатуды қадағалаған жөн. Себебі қазіргі таңда бізде оңай түрде берілген, әртүрлі желілерден біз интернет
сен сатып алатын әртүрлі тауар түрлері бар. Соған орай өзіміздің карточкаларымызды тіркеген кезде интернетке түгел ақпарат кететінін ұмытпайық. Сонымен қатар жасөспірімдерден интернетте алған орынсыз материалдар немесе қажетсіз пікірлер туралы айтып берулеріңіз керек. Одан кейін интернеттен файлдар жүктемес бұрын жасөспірімдерге не іздеу керектігін немесе не сұрау керектігін міндетті түрде айтып отырған абзал. Сонымен қатар жасөспірімнің қандай сайттарға кіргенін білу үшін шолғыш тарихын таңдап тексеріп отырғандарыңыз жөн. Одан кейін интернет қауіпсіздігін балаларға түсіндіру үшін төмендегі тәсілдерді қолдануға болады. Ең алдымен балаларға ойын арқылы үйрету. Балаларды ойын арқылы ақпараттарды жақсы меңгереді. Сол себепті әртүрлі ойындар арқылы интернетте болып жатқан жағдайларды біз түсіндіре алады екенбіз. Одан кейін екінші мысалдар. Күнделікті өмірден мысалдар келтіре отырып, интернетте кездесетін қауіптерді түсіндіре аламыз. Мысалы, бейтаныс адамдармен сөйлесудің қауіптілігі туралы айта аламыз. Одан кейін, үшіншісі, тәртіп пен ереже жасау. Интернетте қалай әрекет ету керектігін, мысалы, қандай сайттарды қолдануға болатынын, қандай ақпараттарды бөлісудің қауіпті екенін айтатын ережелерді бірге жазсаңыз болады. Төртіншісі, кибербуллинг туралы түсінік. Кибербуллингтің не екенін, оның салдарын түсіндіру керек. Одан кейін балаларға осындай жағдайға тап болғанда қалай әрекет ету керектігін үйретесіздер. Бесіншісі, жеке ақпаратты қорғау. Балаларға жеке ақпараттың, аттарын, мекенжай, телефон номерін, оны көбінесе әлеуметтік желіде бөлісуге болмайтынын түсіндіріңіздер. Алтыншы, ата-аналық бақылау. Ата-аналарға арналған бағдарламаларды қолдану арқылы интернеттегі бөліскен ақпараттардың барлығын бақылап отыруды үйретіңіз. Келесі, жетіншісі, сұрақтарға жауап беру. Балалардан сұрақ қойып, олардың интернетте не көргені, не білгені туралы көп сөйлесіңіз. Бұл оларға өз ойларын ашық түрде қорықпай айтуға мүмкіндік береді. Сегізінші, позитивті контент. Интернетте не жақсы, не пайдалы контент бар екенін көрсетіңіз. Мысалы, білім беру сайттары мен шығармашылық ресурстар болған жағдайда баланың өзінің дамуына байланысты көптеген позитивті контенттерді іздестіруге көмектесіңіз. Сонымен қатар, қорытындылай келе, бұл тәсілдер балаларға интернетте қауіпсіздікті үйретуге көмектеседі екен. Және де оларды саналы түрде жауапты пайдалануға мүмкіндік береді. Әрбір ата-ана, әрбір мектеп оқытушысы, біз балаларға көбінесе ескертетін нәрсе, яғни ең алдымен балалар бір-бірін қолдай алу қажет. Интернетте болсын, өмірде болсын, қандай жағдай болмасын, негативті түрде әртүрлі контенттерден тыйым салған жөн. Себебі негатив келген сайын баланың психикасына да оның ой өрісіне де жаман әсер ететінін ұмытпайық. Соңына келетін болсақ, интернеттегі қауіпсіздікке балалармен интернетті қалай және не үшін пайдалану керектігі туралы үнемі сөйлесіп отыру қажет. Себебі қазіргі таңда балалардың көбінде ата-аналармен сөйлеспейді, өкінішке орай. Ата-ана балада бүгінгі күні қалай өтіп жатыр, не істеді, қандай қызықтар болып жатыр, оны әрдайым ескертіп отырғанымыз абзал. Әрбір ата-ана егер баланың өзінің өткен күні туралы қызығатын болса, баланың не қызық болып жатқанын қызығып отыратын болса, мен ойлаймын, әрбір ата-ананың балаға деген
өзінің махаббаты одан әрі ашылады деп. Сол себепті балалардың неге интернетке кіріп, ода кіммен қарым-қатынас жасайтын және қандай сайттарға кіретінін түсіну, олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету өте маңызды. Сонымен қатар, оларға интернеттің қауіп-қатері туралы міндетті түрде интернеттегі қауіпсіз және сыпайы қарым-қатынас туралы және олардың орынсыз нәрсеге тап болған жағдайда қалай дұрыс әрекет ету керек туралы хабарлау өте маңызды. Оны әрбір ата-анаға жеткізіп тұру қажет. Қазіргі таңда енді әрбір бала өзінің ата-анасымен хабардар болған жағдайда, әрбір жағдайда иә, бала бөлісіп отырған кезде біз білеміз баламен дұрыс қалай сөйлесу керек екен. Бірақ балада ондай түсінік болмауы мүмкін. Сол себепті ата-анаға барынша сабыр сақтап, балаға дұрыс ақпаратты жеткізген кезде ғана балада да жақсы түсініктер болады. Ата-анада да кәдімгідей балаға деген басқаша көзқарастар орын алып отырады екен. Сонымен біз өзіміз бүгінгі интернеттегі қауіпсіздік бойынша тақырыбымызды аяқтаймыз. Қазіргі таңда егер сұрақтарыңыз болған жағдайда қойсаңыздар болады. Ескерте кетейін, тағы да сіздердің чаттарыңызға біз ссылка жіберген болатынбыз, тіркеуге арналған. Сол ссылка арқылы өтіп сертификат алу үшін міндетті түрде тіркеуден өтіңіздер. Біздегі 4 сағат бір интернет қауіпсіздік және кибербуллинг туралы тақырыпқа арналған болатын. Сол 4 сағатқа бір ғана сертификат берілетін болады. Алдыңғы сабақтарды міндетті түрде біздің сайттан көре аласыздар. Сайтқа өткеннен кейін сол жерде бүкіл ақпараттары тұратын болады. Сол арқылы жүктеп алып, ата-аналармен міндетті түрде бөлісе отырсаңыздар. Ал құрметті әріптестер, сіздердің сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынбыз. Сұрақтарыңыз бар ма? Иә, тіркелуді ұмытпаңыздар. Сұрақтарыңыз болмаса, менің сұрағым бар, саламатсыз ба? саламатсыз ба? Сұрағыңызды қоя беріңіз. Мынау оқушылардың интернетте қауіпсіздігі туралы ғой, мынау жалпы бүгінгі ақпарат, иә? Иә. Мынау осы сіздің слайдтарыңыз пайдалы екен ата-аналар жиналысына. Соны бізге электрондық нұсқасын бере аласыз ба? Электрондық нұсқасын бере аламын. Қазір мен чатқа жіберетін боламын. Сол жерден. Чатқа жіберіңізші. Мынау мен әріптестеріме де пайдалы екен мынау нелер ақпараттар. Иә, қазір мен Аха. чатқа жіберетін боламын. Сол арқылы сіздер жүктеп алсаңыздар болады. Жақсы? Жақсы. Рахмет сізге. Сау болыңыз. Аха. Басқа сұрақтарыңыз бар ма? Сіздерге чатқа жібердік. Міндетті түрде сақтап алып, ата-аналармен және балалармен көбірек сөйлесіңіздер. Біз алдында айта кеткендей, киберқауіпсіздік бойынша, интернет қауіпсіздігі бойынша әр баланың немен айналысып, қандай сайтқа кіріп жатқанын бақылау өте қиын болғанымен, әрбір ата-анаға бөліскен сайын, ата-ана білген сайын бұл ақпаратты өзінің балаларының немен айналысып, интернетте қандай сайттарда кіріп жатқанын, қандай қызықты мәліметтермен бөлісіп жатқанын сіздер бақылай аласыздар. Сол себепті әрбір ата-ана өзі жауапкершілігін алып, әрбір баламен дұрыс қарым-қатынасты құрай ала отырып, сол ақпаратты дұрыс жеткізген дұрыс. Сұрақтарыңыз болмаса, әріптестер, онда біз вебинарымызды аяқтаймыз. Міндетті түрде тіркелуді ұмытпаңыздар. Осы
тіркелгеннен кейін сертификаттарыңызды ала аласыздар. Жақсы, сау болыңыздар. Бүгінгі вебинар аяқталды. Сіздерге тек қана сәттілік тілеймін.